Қыс бойы бізде өте ыстық. Ақтөбе радиосы, Рика ТВ телеарнасы мен Эврика газетінде ыстық қыс. Жарқая зима науқаны бұл 50%-ға дейінгі жарнамаларды жалға алу, клиенттерге арналған орналастыру мен жағымды бонустар туралы үздік жеңілдіктерді ұсынады. Көбірек білгіңіз келе ме? Қоңырау шалыңыз 220-250-222-300. Жергілікті әскери басқару органдарына мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттыруға кеңес берілді. Олар халыққа 10 түрлі қызметтің 2-ін ғана электронды түрде көрсетеді. Жатыр обырының алдын алуға арналған ашық есік күндері өтіп жатыр. Ертең дәрігерлер отбасылық медицина клиникасында қабылдау жүргізеді. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының қорытынды жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Аққатова. Самара-Шымкент тас жолында автобустары бұзылып жолда қалған Өзбекстан азаматтарына көмек көрсетілді. Оқиға кеше түнде болған. Үлкен сыйымдылықты автобусты 43 жастағы жүргізуші басқарған. Ішінде 46 жолаушысы бар. Барлығы Өзбекстан Республикасының азаматтары. Олар Шымкент қаласынан Ресей Федерациясының Уфа қаласына жол тартқан. Қатты аяздан автобустың дизельді отыны қатып қалған. Жол бойында қалған үлкен автобусқа патрульдік полиция қызметкерлері көмекке келген. Оларға жақын маңда жүрген патрульдік полиция қызметкерлері қысқы дизельді отын жеткізді. Полицейлер автобусты Ресей Федерациясымен шектесетін Жайсаң бекетіне дейін жеткізіп салған. Абырой болғанда жолаушылар зардап шекпеген. Облыстық полиция департаментінің кинологиялық орталығында 35-ге жуық ит бар. Ейшіл иттер түрлі қылмыстарды ашуға атсалысып жүр. Оларды 15 кинолог маман баптап үйретеді. Орталықтың жұмысы бүгін журналистерге таныстырылды. Кинологиялық орталықта қазір 35 ит бар. Басым бөлігі Алматыдан әкелінген, Австралиядан жеткізілгендері де бар. Төбеттер жастары 5-тен асқан соң қызметке әбден машықтанып кетеді. Мамандар бүгін итті үйретудің әдіс тәсілдерін көрсетті. Садистиктің сұқпасы болсын, қылмыскердің бұлай сұраған кезде өзіне тиісті исі қалпы, арнайы жаңа заттармен исін алып, банкілерге саламыз. Банкілерге салып, күдіктінің есімен мына банкіға мына тұтқадан алған есі салыстырамыз. Сол кезде күдіктінің қылмыстық жасағанын мойындатуға болады. Бақса лақап атты бар мына ит жасырылған қолғапты дереу тауып таңданыс тудырды. Ол түрлі жағдайда жұмыс істеп үйренген, күй талғамайды, арнайы күтімді де қажет етпейді, суыққа да төзімді. Бензин мен майдың иісіне қарамастан есірткі затын автокөліктердің қозғалтқышынан да тауып алалады. Лада мен Белла есімді неміс овчаркалары қаруланған қылмыскерлерді ұстап машықтанып жүр. Сарайдан ұрлық болды деген анықтамасы сол себепті біздер барып өзім белгілеген лады итіме жұмыс істедім. Қасымда жедел уәкіл болды. Жедел уәкілмен қызметтік итімді ізге салдым. Ізге салып 800 метрдей шамасында ізбен жүріп дәл үйге әкелді. Мен қызметтік итім сол итпен жедел уәкілмен үйіне кіріп ұрлаған тұлғаны ұстап, анықтап ішке әкелдік сол кісіні жеткіздік. Қызметтік иттер іздеу тобының құрамына кіреді. Тексеруге қылмыстық іздестіру мамандарымен бірге кинологтар да қатысады. Орталықта 15 кинолог бар. Былтыр қызметтік іздеу иттерінің көмегімен 428 қылмыстың беті ашылған. Оның ішінде 278 ұрлық, 38 тонау, 6 қарақшылық, 2 кісі өлімі және 11 қасақана денсаулыққа зиян тигізу деректері. Сондай-ақ тәртіп сақшылары иттердің көмегімен шамамен 32 есірткі қылмысын ашып, ондаған килограммнан астам есірткіні тәркілепті. Жақында иісшіл иттердің көмегімен қаз ұрлаушылар қолға түскен. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент және оған қарасты қалалық, аудандық деңгейдегі басқарма бөлімдер халыққа 10 түрлі мемлекеттік қызмет көрсетіп отыр. Бірақ оның екеуі ғана электронды түрде көрсетіледі. Бұл әрине төмен көрсеткіш. Жергілікті әскери басқару органдарында мемлекеттік қызмет сапасы мен қолжетімділігін арттыру қажет. Қызмет алушыларға қолайлы жағдай жасалуы керек. Мемлекеттік қызметтерді көрсету бизнес процестерін жетілдіру шарт. Ол туралы бүгін дөңгелек үстел басында айтылды.
Шақырушыларға тіркеу куәліктерін беру, және олардың телінұсқаларын, және де запастағы солдат сержанттарға әскери билеттерді, және олардың телінұсқаларын береді. Запастағы офицерлерге әскери билеттерді, және олардың телінұсқаларын беру. Жеңілдігі бар тұлғаларға анықтамалар беру. Ол электронды түрде, және қағаз түрде көрсетіледі. Сосын Лотан соғысына қатысушыларға куәліктер береді. Сондай ақ әскери техникалық мектебі, және де тұрақты тұруға шоуға Қазақстан Республикасының шегінен тұрақты шоуға рұқсат анықтамалары. Дөңгелек үстел басына облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мен азаматтарға арналған үкіметі мемлекеттік корпорациясы филиалының өкілдері шақырылды. Олар мемлекеттік қызмет көрсетуді автоматтандыру, тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың жолын кеседі дегенді алға тартады. Әскерилерге орталық электрондық мәліметтер базасын пайдалануға кеңес берді. Бүгін облыстық кәсіпкерлер палатасында ашық есік күні өтті. Кәсіпкерлерге жоғары білікті, тәжірибелі заңгерлер, адвокаттар палатаның мамандары тегін құқықтық кеңес берді. Қабылдауға келушілерге заң нормалары түсіндіріліп, қолданыстағы заңдар бойынша анықтамалар әзірлеу жолдары көрсетілді. Адвокаттар еліміздің Ақтөбе облысының өңірінің білікті деген мамандарын жинап, кәсіпкерлер арасында сұрақтар бойынша кез келген мәселе сұрақ, ол соның ішінде азаматтық жер мәселесі, салық мәселелері бойынша осы сұрақтар түрінде, сонымен қатар осы елімізде 2019 жылдан бастап біраз заңға өзгерістер енгізілді, сол заң бойынша өзгерістер енгізілу туралы мәселелерді қозғау осы жерде талқыланып жатыр. Кәсіпкерлердің басым бөлігі мемлекеттік кіріс органдарымен арадағы даулар мен экономикалық мәселелерді шеше алмай жүргендер. Ал қабылдау жүргізген заңгерлер облыстық кәсіпкерлер палатасы жанындағы заңгерлер клубының мүшелері. Клуб 2017 жылдан бері бар. Проблемалық сұрақтарға жедел жауап беру үшін клуб мүшелері ортақ мобильді чат ашқан. Онда тәжірибе алмасып, ұсыныс пікірлерін қалдырады. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің медициналық орталығында жатыр обырының алдын алуға арналған ашық есік күні өтті. Онколог маман қабылдау жүргізіп, әйелдерге кеңес берді. Ертең дәрігерлер отбасылық медицина клиникасында қабылдайды. Жатыр обыры әлемде кең тараған аурулардың бірі. Әр әйел денсаулығына ұқыпты қарап, мамандарға тексеріліп тұруы қажет. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің медицина орталығында қабылдау жүргізген онколог әйелдер қауымына осындай кеңес берді. Декадник посвящен раку шейки матки. 21-26 қаңтар күндері бізде апталығы өтіп жатыр. Ол жатыр обырына арналады. Осы апталық аясында біздің емханада ашық есік күндері өтуде. Онколог-дәрігер қабылдау жүргізіп жатыр. Қабылдау тегін. Барлық ниет білдіруші әйелдерді шақырамыз. Жас ерекшеліктеріне шектеу жоқ. Бұл ауруды дер кезінде анықтаудың маңызы зор, дейді мамандар. Жатыр обыры аурудың бірінші-екінші кезеңде анықталса, одан толықтай сауығып кетуге болады. Көптеген дамыған елдерде әйелдер аурудың алдын алу үшін вакцинация алады. Ал біздің елде профилактикалық мақсатта скрининг жасалады. Бұл отандық онколог мамандардың 10 жылдан астам уақыт қолданып келе жатқан тәсілі. Рак шейки матки – это очень распространенное заболевание во всем мире. Бұл әлемдегі ең көп таралған аурулардың бірі, оның алдын алуға болады. Аурудың бірде екі кезеңде обыр 90%-ға емделеді. Ол дәлелденген. Біздің елде 2007 жылдан бері жатыр обырының алдын алуға арналған скрининг жасалады. Негізінен оған 35 жастан асқан әйелдер келеді. Бұл аурудың жас ерекшелігі үнемі ауысып тұрады. Сондықтан әйелдерге онколог маманның қабылдауында болып қаралған жөн. Бұл аурудың белгілі бір жас ерекшелігі жоқ, науқастардың жас мөлшері үнемі ауытқып тұрады. Сол себепті онколог дәрігерге тұрақты қаралған жөн. Ертең қабылдау отбасылық медицина клиникасында жүргізіледі. Таңғы сағат 9-дан түскі 1-ге дейін есігі ашық. Гүлдара Жолжанова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Қазақстан Еуразия экономикалық одақ елдеріне дизель отынын автокөлікпен алып өтуге 6 айға тыйым салмақ. Бұл туралы энергетика, ұлттық экономика министрліктері мен қаржы және ұлттық қауіпсіздік комитетінің бірлескен бұйрығында айтылған. Бұйрық жобасы 7 ақпанға дейін қоғамдық талқылауға шығарылды. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада.
Астаналық Махабат Абдуалиева Нью-Йоркте алаяқты жасады деген күдікпен ұсталды. 24 жасағы бой жеткен кеше тұтқындалған, оған ұсақ ұрлық бойынша көптеген айып тағылған, сонымен қатар бір пәтер мен тағы екі нысанды жалға беру үшін алдын ала қолма-қол ақша алып қашып кеткеннен кейін алаяқтық бабымен де айыпталып жатыр. Нью-Йорк полициясы оның сыбайласы болған ер адамның әлі ұсталмағанын хабарлады. Тергеу мәліметі бойынша алаяқ жұп үй жалдауға қатысты 11 алаяқты жасаған. Абдуалиева баспаналарды әлеуметтік желіде жарнамалаған. Қазақстан сыртқы істер министрлігі істің мән-жайын анықтауға кірісті. Ақш Венесуэладағы дағдарысқа байланысты ертең Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізуді сұрады. Соңғы күндері Венесуэлада өтіп жатқан наразылық шерулерінде 20-дан астам адам қаза тауып, 300-ден астамы қамауға алынған. 23 қаңтарда ел астанасы Каракаста ондаған мың адам көшеге шықты. Митингке шыққандар президент Николас Мадуроның отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Венесуэладағы саяси дағдарысты диалог арқылы шешуге шақырды. Ал Еуропа одағы мәлімдемесінде азаматтардың бейбіт жиын өткізу құқығын құрметтеу керек деп мәлімдеді. Брюссель Венесуэланы демократиялық сайлау өткізуге шақырды. Грекияда да наразылық. Кеше-кешке парламенттің алдында Афинаның бұрынғы Югославиялық Македония Республикасының атауын өзгерту жөнінде келісім жасауына қарсы митинг өтті. 133 адам ұсталды. Полиция шерушілерге газ шашты. Қарсылық білдірушілер газдың есінен тарауға мәжбүр болды. Афина мен Скопия арасында былтыр маусым айында Македонияның жаңа ресми атауы жөнінде келісім жасалған болатын. Бұл келісім ратификацияланса, Скопия НАТО мен Еуропа одағына мүшелікке өтуі мүмкін. Грекияда солтүстік Македония деген аймақ бар. Сол себеп халық көрші мемлекеттің де осылай аталғанына наразы. Қазір келісім Грекия парламентінде қаралып жатыр. Украина соты елдің бұрынғы президенті Виктор Януковичті мемлекетке опасыздық жасап, басқыншылық соғыс жүргізуге жәрдем берді деп танып, сырттай 13 жылға соттады. Сот бұл айыптарға дәлел ретінде Януковичтің Ресей билігінен Украинаға әскер кіргізуге сұраған үндеуін келтірді. Сотқа Виктор Януковичтің өзі қатысқан жоқ. Адвокатының айтуынша, Януковичке ота жасалған, қазір емделіп жатыр. Ол өзіне қарсы істі қолдан жасалған саяси астары бар деп тағылған айыптарды жоққа шығарды. Украина бас прокуратурасы Януковичті 15 жылға соттауды сұраған. Янукович 2010-2014 жылдары Украина президенті болған. 2014 жылы елдегі саяси дағдарыс кезінде жоғарғы рада шешімен биліктен шеттетілген. Содан кейін Ресейге қашып кетті. Біріккен Ұлттар Ұйымының жаппай адам өлтіру жөніндегі арнайы баяндамашысы Аниес Калламар журналист Джамаль Хашогидің өліміне қатысты іс бойынша жүріп жатқан тергеу барысына баға беру үшін келесі аптада Түркияға аттанады. Іс бойынша халықаралық тәуелсіз тергеу жүріп жатыр. Калламардың тергеуге берген бағасы мен кеңестері маусым айында өтетін Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңестің сессиясына ұсынылмақ. Естеріңізге сала кетейік, Сауд Арабиясынан ақшқа қашып кеткен оппозициялық журналист Джамаль Хашогиді былтыр қазан айында өлтіріп кетті. Ол Түркияда Сауд Арабиясының консулдығына барғаннан кейін жоғалып, кейін оның өлтірілгені мәлім болды. Оның денесі әлі табылған жоқ. Шымкенттегі екі базарда арнайы операция жүргізілді. Сауда орындарын қоршауға алып, тексеруге сот санкция берген. Арнайы операция кезінде елімізде тыйым салынған діни әдебиеттер тәркіленген. Оның ішінде салафиттік мазмұндағы әдебиеттер, электронды ақпарат тасығыштар бар. Полицияның мәліметі бойынша салафизм ағымын жақтаушылар екі базар сатушылары мен оларға келушілер арасында деструктив әдебиетті таратумен айналысқан. Қазір тергеу жүріп жатыр. Қазір арнамызда шағын жарнама жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Ақтөбеге филологтар жиналды. Өлкетану, фольклортану, аномастика салаларындағы өзекті мәселелер талқыға түсті. Жас мемлекеттік қызметшілер жарысып жатыр. 12 команда спорттың бірнеше түрінен күш сынасады. Из тысячи шикарных и теплых шуб ты точно найдешь ту, о которой всегда мечтала. На ярмарке шуб «Эталон меха». Скидка на любую норковую шубку до 150 тысяч тенге. Мы ждем вас с 22 января. Кинотеатр «Локомотив». Скидка действует до 10 февраля. Мандалан Сен-Жарасхан, Айрен Жилотондаршнин, Сен Бурнан Армандаган Тонэнде. «Эталон меха» Ульбер Тонда Жерменкеснен Табасын. Кейс Кельген Кондус Тонгай, 150 мың тенгеге дейін жеңілдік. Біз сіздерді 22 қаңтарда. «Локомотив» кинотеатрында күтеміз. Жеңілдік 10 шақпанға дейін жарамды.
Во что вам обойдется ваш банкет? Ужин в ресторане или отдых в караоке? В ресторане «Астория» любой отдых от 2000 тенге с человека. Это свадьбы и юбилеи до 150 гостей с бесплатным фуршетом и столом жениха и невесты. Это контрамарка в ночной караоке-зал с бесплатным заказом песен. Это уютные вип-кабины и большой выбор напитков, пиццы и шашлыков. Любой отдых от 2000 тенге в ресторане «Астория». Звоните 56-26-04. Эврика газета баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газета электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа номермен материалдардың мұрағаты, фотосуреттермен бейнелер, сауалнамалармен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газета енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде әдеби рухани мұра мәдениетаралық коммуникация контекстінде атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Ғалымдар бас қосқан ғылыми шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында филология ғылымдарының докторы профессор Абат Пангереевтің 60 жасқа толу мерейтойына арналды. Абат Шамулы фольклортанушы ғалым Сейіт Қасқабасов бастаған филологтар конференциясының негізгі бөлігі фольклортанудың қазіргі бағыттарына арналды. Мифопоэтика, лингвофольклортану, топонимдік фольклордың қырсыры талқыға түсті. Ғалымның әдебиет саласындағы ғылыми жолы сараланып, әріптестері мен замандастары ой бөлісті. Әдебиет зерттеуші, әдебиеттің ішінде бұл әуелден осы жер су атаулары дегенде әдебиеттегі көркем әдебиеттегі орнын алғаш негіздеген кандидаттық диссертациясында ғалым осы жігіт. Ал енді кейін ол соны оны арқан үлкен дамытып бұны фольклор саласына алып шықты. Бұл сонымен қоса топонимдік фольклор деген мәселені тұғырлап ғылымда. Фольклормен қатар ғылыми жиында түркі дүниесіне ортақ рухани мұралар, аномастика және өлкетану мәселелері, елтану және шетел халықтарының дәстүрлі мәдениеті жөнінде де сөз қозғалды. Рухани жаңғырудың бір бөлігі өлкетану болса, Абат Пангереев өңіріміздің өлкетануына үлес қосқан ғалым. Негізінен әдебиетші ғалымдар бас қосқан мұндай жиын өңірімізде жиі өтеді. Ал оның маңызы неде? Қандай нәтиже бермек? Нәтижесі, мысалы, біздің жасаған баяндамаларымыздың барлығы басылады, жарияланады. Одан кейін әрине әркім өзінің оқу орнына, ғылыми мекемесіне барғанда осы конференцияның нәтижелерін міндетті түрде пайдаланады. Берер нәтижесі бұл енді инженерлік семес, экономикалық семес, ауыл шаруашылығы емес. Бұның әрман қара бойға сыңуы, пайдалануы, ол көзге айқын көрінбейді. Гүлнара Жолжанова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Бүгін робот-сумо санаты бойынша робот техникасынан облыстық ашық чемпионат өтті. Сайысқа қала мен аудандардан 240-қа жуық жас қатысты. Қатысушылардың жастары 10 мен 21 аралығында, олар өздеріне берілген жарты сағаттың ішінде робот құрастырып шықты. Сайыс қалалық техникалық шығармашылық орталығында өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, темірге жан бітіріп, тапсырмаларды өздігінен орындай алатын ақылды құрылғы құрастыру жастардың қолынан келеді. Құлтемірлер сырт көзге ойыншық болып көрінгенімен жастардың қолында ептіліктерін танытып, механикалық сумо күресінде иық тіресіп күш қуатын аңғартты. Жылдамдықтары кедергіге толы жолды бағындыру кезінде білінсе, ойлау қабілеттері бағдарлау сынында анықталды. Жеңімпаздарға дипломдар табысталды. Бүгін жас мемлекеттік қызметшілер арасында тәуелсіз елдің жастары атты спартакиада басталды. Облыс бойынша 22 жастан 29 жасқа дейінгі 150-ге жуық мемлекеттік қызметші 12 командаға бөлініп волейбол, футбол, шахмат, дойбы сияқты спорт түрлерінен жарысты. Спартакиада жастар жылы және шаһарымыздың 150 жылдығына арналды.
Ақтөбе қаласының жастар ресурстық орталығы, Ақтөбе облысының дене шынықтыру және спорт басқармасы бірлесе отырып, жас мемлекет қызметшілер арасында тәуелсіз елдің жастары атты волейбол, футбол, шахмат және дойбы спорт түрлерінен сайыс өткізуде. Негізі ол жастар жылы және Ақтөбеге 150 жылдығына орай өткізіліп жатыр. Спартакиаданы қаланың жастар ресурстық орталығы облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасымен бірігіп ұйымдастырған. Командалар жарыста ұйымшылдығын жеңіске деген жігерінде көрсетулері қажет. Мемлекеттік қызметкерлер арасында бұқаралық спортты салауаттылықты насихаттау мақсатында өткен жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне қала әкімі Ілияс Еспановтың атынан алғыс хат сыйлықтар әзірленген. Хочешь все сразу? Только три дня в Палетто? Норковая шуба плюс пуховик всего-то за 296 500. Приходи в Палетто. Қыс бойы бізде өте ыстық. Ақтөбе радиосы, Рика ТВ телеарнасы мен Эврика газетінде ыстық қыс. Жаркая зима науқаны бұл 50%-ға дейінгі жарнамаларды жалғалу, клиенттерге арналған орналастыру мен жағымды бонустар туралы үздік жеңілдіктерді ұсынады. Көбірек білгіңіз келеме, қоңырау шалыңыз 220 250 222 300.